шерефлеріңіз қайырлы олсын. Бүгін январының 24-сі, Вехырым Ижғалінің 1062-сі. Студияда Муслим Умеров, Чалыша бұзым шымдыке эфирімізді бойле хабарлер. Русия адвокаты пасыды қырым татарларыны қорчалай. Конечно, политического давления на российскую власть, на Кремль, на Путина. Русияды инкляп ола білемі? Бірші әй тарафқа денешмей. Курзуф сакинлері ачувлылар. Русияды олған сон не япмалы? Юзлер джинсан Виараба Киевге кырыш йолларыны қапатқанлар. Борисполь, Житомир, Варшава, Виодеса йолларының әрбір сызықтар абаджылар ұс талапларындан себе бір ерге кетмейлер. Бөле жолар қанун лейхасының қабул әтмесіні істейлер. Қанун лейхасы бойынша Украина ватандашлары башқа девлетлерден кетірілген арабалар үшін берге өдемлерден қысмен бошталажақлар. Фальджилер бүгін та юхары шураға бармаға ишандыралар. Европа Шурасының парламент ассамблеясында адвокат Николай Полозов сөзге чықты. Оның айтқанына көре, ос чықышы девамында о меджилис рейс муавинлері Чигос Веумеровның қабатлавлары ақында сөз сүрсетіп, дүнияға тақип етілген адвокатлар ақында да хабер еткен. Умумен қырым меселелері көтерелді. Бұл қырымда инсанларынан ғайып олмасы ве өлдіруі. Эсас мақсады Акимет, Путин ве Кремльге басқы нәтижесінде қырым ве Русияды апысты бұлынған украин сияси мобуслерінің азат етуыдыр. Русияды яны инхиляп ола білемі? Бойлі суальны Радио Свобода журналистлері, Москва сакинлері ве мусаферлеріне берді. Инхиляп олмай жақ, біз Путиннен мемнунмыз. Шақси мен ве айлем оның сиясетіні бегенеміз. О қадар худжур шелер ола атта сачылар тікке тұра, бөлдіруілер. Москва жеварандан кечсенесе 5 қатлы коттеджлер тұра. 5-6-этажные коттеджи стоят. Фікірімде йоқ, бірінжіден обызге керекмей, чунки Русияны қанға батырмаға олды енді. Эрше ола білі акиме денешмей, ве енді шетлешелер ола, бірші әй тарафқа денешмей. Гурзуфта 400-ге ақын инсан митинге чықты. Башта президентке өзінің садықлық дұйғыларыны білдіргенлер, ләкін ерлі проблемаларыны анып, кешкенде кейфлер бозылды. Инсанлар мескен массив ве Гурзуф ташлары пляжының халқара Артек Бала меркезіне бермесіні ве құрылыш үшін сирек траскелген тіреклерінің күтлеви пучылмасыны тенкет еттілер. Инсанларының айтқаныларына көре Путинге язылған мектуплерге ишанч йоқ. Мектуп язған базы инсанларға президентке йоланылған шекеетлер үшін ФСБ хадимлері келді. Митинг в поддержку политики. Русия президента Путинге қол тұтып митинг. Поддерживайте политику. Да. Нас не только не хотят слышать, но и не хотят. Өзіні тек дегілді көрмеге істемейлер. Құрылған дивар Кремль дивары дегіл, ве аяз бақча пармақлығы дегіл, бұл мезар дивары. Это кладбищенская стена. Он тоже попытался отослать письмо. Ода мектуп йоламаға тұрышты, ләкен она ФСБ хадимлері келіп, кері алмаға, қайтармаға, бірше йоламаға талап еткенлер. Бесебелі бұл да бір кімсенің тарафындан незаретідір. Біз өзіміздің бойлы незарет етмеге рұқсет етмей жетміз. Бұның үшін біз Русияге келмедік. Ләкен әр кез анлай, Русияды олған сон не япмалы? Ижғалі тілген қырым соғақларында чөплік топланмаға девам етіле. Ахмежит районның Бұғырча қасабасында январь 1-ші күнінден башлап чөплік обасы қапатылды. Шерден чөплікні сирек чықаралар. Қарасу базардаки чөплік обасы есе пайтақтан бүтін чөплікні қабул етіп оламай. Где-то до Нового года было вот так. Хорошо. А сейчас не знаю, что случилось. По телевизору смотрел, показывает.
что там в Москве забастовка идет, якобы эти коммунальщики за слабое оплачивание. Да очень хорошо по всему городу эти свалки. Кошаки, собаки бездомные, бедные. И вообще ужас. И метет, когда ветер, вот было два дня назад, тут вообще все летало, все деревья. Вы посмотрите на деревья, все эти целлофановые кульки. Это везде, кстати. Мы ездим по городу с мужем, и все свалки вот еще в худшем состоянии. Конечно, понимаю, что в хозяйстве муниципальном денег не хватает. Вот людей не хватает, и они просто не успевают убирать. Киевде Украина ве Америка кошмар штатлары арасында дипломатик мунасипетлернен игрым беш йыллыгына кайдеттелер. Му мунасипетле милли филармония да белли кларнетист Дэвид Кракауэрнен концерты кечті. Чалхаджынын Украина тамырлары бар экен. Онын сөзлеріне көре, у украинлернен демократия үчүн күреші ғұрурлана. Мунасипетлеримиз башында киби бойли самими олмасы үчүн америкалылар ве украинлилер 25 жыл дэвамында ойс куч ве жанларыны бердилер. Бүгүн биз дүнияже белли олган мусафиримиз Америка кларнетисти Дэвид Кракуэрнын иштрагы эле дипломатик мунасипетлеримизнин 25 жылдыгын кайдетемиз. Украинага ilk kere 1991 senesi keldim. O vaqt Ukraina mustaqil devlet olganına baxmadan Sovet birligi duyulaydı. Şimdi ise Ukrainaga qaytqanım men insanlar demokratiya üçün kureşkenini körmege gayet memnunum. Şimdi etrafta her şey dinişkende insanlar demokratiyanı olganı kibi qabul etmemek kerekler. Bu sonu özümüz qurmağa kerekmiz. Ukraina soqaqlarga çıqıp nasıl serbestlik qazanmağa kerekliginin pek yaxşı nümunedir. Precious to be free. Бу биздин соңки хабарыбыз эле. Атайрылы олуңуз, Венев биттеги заман эфирлеримизни качырмаңыз. Көрүшкөнчө.